Қазақстанда пайда болатын мәдени саясаттың тұжырымдамасы әрі білім, әрі мәдениет салаларын ұштастырып жүрген өнер университетінің жұмысына тың серпін бермек. Бұл туралы бүгін білім ошағының қабырғасында өткен конференция кезінде айтылды. Жоғары оқу орнының студенттері мен оқытушылар құрамы. Елбасының биылғы «Қазақстан жолы 2050» бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты жолдауын талқылады. Жүректің бәрінде де сол ұлттық идея болған, бірақ та ешкім оны айта алмады. Содан да біздің ел басы бірінші рет сол үлкен ұлттық идеямен біз мына жолдауын ашып, бәрімізге сондай рух берген, күш-қуат берген. Содан да біз өте бақыттымыз, мына ұлттық идеямыз біздің мәңгілік ел. Көп студенттер өздері оқыған екен, білген екен, балаларымыз таныс болды. Сол бізді біріншіден қуантты. Екіншіден, бұл алда тұрған мақсатты және бағдарламаны орындауда әрине жастардың орны бөлек. Бұл істеліп жатқан шаралардың бәрі солар үшін, жастар үшін. Сол жастарымызды мынау 30 елдің қатарына қосылу деген әсіресе алға қойған мақсат жастарға серпіліс беріп отыр.